Ассаламу алейкум, әлеумет. Эфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары, студияда Зейін Әліпбек. Мемлекет басшысы бүгін энергетика министрін қабылдады. Қанат Бозымбаев президентке АПЕК кездесуінің қорытындылары және мұнай өндірісін шектеу туралы келісімге қол қойған ұйымға кірмейтін мұнай өндіруші елдер жөнінде мәлімет берді. Мемлекет басшысына Қазақстанның мұнай өндіруші елдердің ынтымақтастық хартиясына алдын ала қол қойғаны және мұнай өндіруші елдердегі жағдай, теңіз кен орнындағы қазіргі ахуал, шетелдік компаниялармен жұмыс жөнінде де баяндалды. Сондай Қазақстан президенті Сити Групп банкінің үкіметтер мен мемлекеттік сектор жөніндегі жаһандық блогының басшысы Джули Монакомен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев Экспо 2017 көрмесіне және Астана халықаралық қаржы орталығын басқару жөніндегі кеңестің жұмысына белсенді қатысқаны үшін Сити Групп басшылығына ризашылық білдірді. Сондай аталған банктің Қазақстанға инвестиция тарту және инновациялық жобаларда жүзеге асыру ісіндегі үлесін жоғары бағалады. Біз еліміздің орнықты экономикалық дамуын қамтамасыз етуді қалаймыз. Және экономиканы әр тараптандырып жатырмыз. Бұл оңай міндет емес, оның барлық қиындығын түсінеміз. Сити Групп компаниясымен осы бағыттағы тығыз ынтымақтастығымызды жалғастыра бергіміз келеді. Бізді қабылдағаныңыз үшін алғыс айтқым келеді. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Сондай-ақ әріптестік байланыс орнатқаныңызға алғыс білдіреміз. Сити Групп үшін Қазақстан маңызды нарықтардың бірі. Мемлекет басшысы Пол Фарма компаниясы бақылау кеңесінің төрағасы Еже Старыкпен де кездесті. Президентке Қазақстандағы дәрі-дәрмек шығару жөніндегі бірлескен жобалардың іске асырылуы туралы ақпарат берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев Пол Фарма компаниясының фармацевтика саласында ғасырға жуық тәжірибесін атап өтіп, оның Польша нарығындағы көшбасшылардың бірі екенін және еліміздегі осы саланың дамуына ерекше үлес қосып отырғанын айтты. Шетелдік инвесторлар кеңесінің жұмысына қосқан үлесіңіз бен Арыс қаласына гуманитарлық көмек бергеніңіз үшін айрықша ризашылық білдіремін. Қазақстанда өте жақсы инфрақұрылым қалыптасқан, сондықтан біз алдағы уақытта да Қазақстандағы серіктестерімізбен тығыз қарым-қатынасты одан әрі дамытуға ниеттіміз. Қазақстан президенті Exxon Mobil Production Company президенті Нил Даффимен кездесті. Мемлекет басшысы жемісті ынтымақтастық үшін ризашылық білдіріп, Қазақстанның Exxon Mobil Production Company-мен бірқатар ірі көмірсутегі жобалары бойынша тығыз жұмыс істеп жатқанын айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев ынтымақтастықты кеңейту жөніндегі тиімді шараларды әзірлеуге бүгінгі кездесудің жақсы мүмкіндік беретінін айтып, туындаған мәселелерді келісіп шешудің маңыздылығына назар аударды. Нил Даффин шетелдік инвесторлар кеңесі Қазақстанның шетелдік бизнес өкілдерімен диалог орнату үшін маңызды алаң екенін айтты. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ресми интернет ресурсы іске қосылды. Бұл туралы елбасының баспасөз хатшысы өзінің Twitter аккаунтында жазды. Егер пікірлеріңізді және ұсыныстарыңызды жаңа сайтта жариялап отырсаңыздар, дән риза болар едік деп жазды Айдос Үкібай. Елбасы KZ сайтында 3 гигабайтқа дейін ақпарат, 1514 сурет пен 2,5 сағаттан астам бейне ақпарат бар. Сондай-ақ тұңғыш президенттің қызметіне 82 бет арналған. Сондай-ақ бүгін президент Қазақстан мен Ресей халықтарының арасындағы достық пен ынтымақтастықты нығайтуға сіңірген еңбегі үшін композитор Игорь Крутойды 2-ші дәрежелі достық орденімен марапаттау туралы жарлыққа қол қойды. Айта кетейік, ресейлік композитор Қазақтың белгілі әншісі Димаш Құдайбергенге арнап ән жазып келеді. Дариға Назарбаева бастаған Сенат депутаттары бүгін бас прокуратурада көшпелі отырыс өткізді. Оның барысында жоғарғы палата өкілдері цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына қатысты жобаларды прокуратура органдары қалай жүзеге асырып жатқанымен танысты. Бас прокуратурада электронды қылмыстық іс, әкімшілік іс жүргізудің бірыңғай реестрі, тексерілетін субъектілер мен объектілердің бірыңғай реестрі, электронды өтініштер мен сараптамалық орталық сынды жобалар сандық жүйеге ауыстырылған. Бұл жұмыс барысын жеңілдетеді. Қазір қылмыстық істердің 16% электронды форматта тергеледі.
Демалысын бір аптаға шегерген мәжіліс депутаттары президенттің көп балалы аналар мен әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың қарыз жүктемесін азайтуға қатысты тапсырмасын жүзеге асыруға кірісіп кетті. Бүгін 2019-2021 жылдарға арналған бюджетке өзгеріс енгізу жөніндегі заң жобасын қарады. Әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажы. Үш жылдық бюджетте бекітілген мұнай бағасы, болжанған жылдық инфляция деңгейі, ішкі жалпы өнім өсімі өзгеріссіз, кіріс шығыста сол қалпы, тек қаржыны қайта бөлу қарастырылған. Ұлттық қордан нысаналы трансферттерді қайта бөлу ұсынылады. 370 миллиард теңгеден 300 миллиард теңгені әлеуметтік шараларды күшейтуге, тұтынушылық кредиттер бойынша халықтың борышын төмендетуге, сондай-ақ үкіметтің резервін ұлғайтуға жіберу ұсынылады. Нақтырақ айтсақ, қиын жағдайда қалған жандардың қарызын жеңілдету көмегіне 89,2 миллиард теңге жұмыспен қамтып, көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларға қол ұшын беріп жәрдемдесуге, жастарды қолдауға 138,6 миллиард теңге, ал үкімет резервін ұлғайтып, арыс оқиғасы салдарын жоюға 72,2 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Депутаттар қыруар қаржы жұмсалғанымен кей жобалардың нәтижесіздігін сынады. Мәселен, соңғы 10 жылда жұмыспен қамтуға 964 миллиард теңге бөлінген, ал жұмыссыздық деңгейі айтарлықтай азайған жоқ. Нарықтағы жұмыс орындары қажеттілігін айқындау сараптамасы да әлі дайын емес. Кем и по какой методике будет проводиться данный? Жұмыс орындары қажеттілігіне сараптама жұмысын кім жасайды? Ол қандай әдіс бойынша жүргізіледі? Қорытынды жоба әзірленбесе де жұмыс орындарын құруға және шағын несиелеуге қаражат бөлініп қойған. Аз ақша емес, 53 миллиард теңге. Ұлттық экономика министрі қаражат қайда кеткенін түсіндірді, бірақ депутаттар тиісті құжатсыз алдын ала қаржы бөлу қисынсыз екендігін айтты. Депутаттар аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік көмек жылдам және еш ауыртпалықсыз берілуін сұрады. Берешегі өтелетін азаматтарды әуре-сарсанға түсірмеу үшін банктер, қаржы ұйымдары оларға қарыздарының берешегі жойылу туралы хабарлама беру керек. Міне, 300 мың теңге сіздердің берешектеріңіз жойылды. Сіздердің ешқандай қарыздарыңыз жоқ деп. Және де бұл мемлекетке жаппай масыл болу деген сөз емес. Тағдырдың тәлкегімен ауыр жағдайға душар болғандарға көмек екендігін депутаттар баса айтты. Мемлекет тек қиын жағдайда қалған азаматтарға қол ұшын созып көмектесіп жатыр. Сондықтан әлеуметтік көмекті мемлекетке иек арта беруге болады деп түсінбеген абзал. Осы ретте мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин орталық және жергілікті мемлекеттік органдар көмектің шынайы мұқтаж жандарға берілуін қадағалауын тапсырды. Осы сессиядағы соңғы пленарлық отырысты қорытындылаған спикер заңнамалық жұмыс тұңғыш президент елбасының әлеуметтік стратегиялық тапсырмаларын орындауға бағытталғанын атап өтті. Табиғи монополиялар, стандартизация, арнайы экономикалық және индустриялық аймақтар мен көлік мәселелері туралы маңызды заңдар мақұлданды. Дәрі-дәрмек айналымы, тұрғын үй қатынастары туралы құжат мәжіліс сүзгісінен өтті. Мәжіліс спикерінің мәліметінше 4-ші сессияда 41 пленарлық отырыс өткізілген, 199 мәселе талқыланған. Палата 110 заң жобасын қараған, 81-і мақұлданып сенатқа жолданған. Халықаралық конференциялар мен көшпелі отырыстар қаншама. Айта кетейік, сессия аяқталысымен мәжіліс депутаттары халықпен жүздесу үшін өңірлерге аттанады. Бұл заң шығару жұмысының аса маңызды тұсы, деді мәжіліс төрағасы. Индира Жылқайдарова, Дәурен Жұрхабаев, қорытынды жаңалықтар. Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Құрама Штаттарымен Қазақстанның кең ауқымды стратегиялық серіктестігін батыл қолдайтынын айтты. Сондай-ақ Қазақстанның жаңа президенті Қасым Жомарт Тоқаевпен екіжақты қатынастарды одан әрі нығайтуға үміттенетінін білдірді. Бұл туралы Ақш мемлекеттік департаментінің сайтында жарияланған мәлімдемеде айтылған. Мемлекеттік хатшы Қазақстан президентінің жақында жасаған азаматтардың елдегі саяси процестерге араласуын арттыру және Қазақстан халқының түбегейлі еркіндігін қорғауды күшейту жөніндегі іс-қимылдар туралы мәлімдемесіне ілтипат білдірді. Майк Помпео Қазақстанның Сириядан өз азаматтарын қайтарып алуын және азаматтығын қалпына келтірудегі жаһанға үлгі боларлық көшбасшылығын жоғары бағалап, бұл саладағы тәжірибесін өзгелдермен бөлісуге шақырды. Сонымен қатар мемлекеттік хатшы Ауғанстанда берік бейбітшілік орнатуға Қазақстанның көрсеткен қолдауын жоғары бағалады делінген мәлімдемеде. Каспий маңындағы елдер Түркменстанда өтетін бірінші экономикалық форумда бас қосады. Онда өңірдің экономикалық ахуалына жаңа серпін беру, инфрақұрылымды жаңартып, кедендік және шекаралық кедергілерді алып тастау мен инвестор тарту мәселелері талқыланады.
теңіз бен құрлықтағы көлік дәлізі төңірегінде де әңгіме болады. Тәуелсіз агенттіктердің есебінше, Каспий елдері 2025 жылға қарай экспорттан 4 миллиард доллар табыс табады. Әр мемлекет өз аумағындағы порттардың мүмкіндігін арттыруда. Ақтау порты былтыр 3,5 миллион тонна жүк тасымалдады. Астық терминалдары толық қуатында жұмыс істеп тұр. Қазір Қазақстанның теңіз қақпасы негізінен контейнерлік тасымалға басымдық береді. Әзірге Ақтау порты жылына 40 мың контейнер жөнелте алады. Түркменстан энергия ресурстарының бағытын өзгертпекші. Біз бір қатар жобаларды жүзеге асырдық. Олар Каспий маңындағы барлық мемлекеттерге тиімді. Қазақстан, Түркменстан, Иран теміржолы солтүстік оңтүстік көлік дәлізінің негізгі тармағы. 2014 жылдың аяғынан бастап жұмыс істеп келе жатқан бағыт қазір бірнеше елге табыс әкеліп отыр. Арыстағы кейбір азаматтардың несие мәселесін жүйелі шешу қажет дейді депутаттар. Олар эвакуациялық орталықтарда халықпен жүздесу кезінде несиесін өтей алмай қарыз сұрап жүрген адамдардың проблемасын тыңдаған. Сондықтан ұлттық банк екінші деңгейлі банктерге мәселені оңтайлы шешуді тапсыруы тиіс дейді депутаттар. Арыстағы кейбір отбасылар несиесін төлеу үшін қарызға ақша іздеп әлек. Депутаттар сондай 4-5 адамды жолықтардық. Екінші деңгейлі банктер оларға несиенің үстемақысын алып тастаса да жеңілдетілген механизм ұсынуы керек. Ал ұлттық банк төтенше жағдай негізінде осыған қатысты бір шешім шығаруы тиіс. Арыстағы жарылыстарға қатысты 100-ден астам адамнан жауап алынды. Бұл туралы бас әскери прокурордың орынбасары Дархан Ержанов мәлімдеді. Тергеу жұмыстары жақында басталды. Алғашқы сатыда айғақтар жиналып, келтірілген залал көлемі анықталады. Сондықтан оқиғаға қатысты күдіктілерді атау әлі ерте. Қазір өрт қауіпсіздігі ережелерінің бұзылуы не лауазымды тұлғалардың салғырттығы сынды алдын ала болжамдар зерттелуде. Ал апаттың нақты себебі тергеуден кейін белгілі болады. Қылмыстық кодекске сай қару жарақпен оқ дәрілермен жарылғыш немесе айналасындағыларға аса қауіп төндіретін өзге де заттармен жұмыс істеу ережелері бұзылып, адам өліміне әкеліп соқса, кінәлілер 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Арыс қаласында 136 тұрғын үй қалпына келтірілді. Тағы 571 үйде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы Арыстағы баспана атаулының 85%-ы қайта жаңғыртуды қажет етеді. Мұның сыртында жарылыс салдарынан арыстық 28 отбасы баспанасыз қалған. Оларға жаңа үй салынады. Ал қоныс дайын болғанға дейін олар толықтай мемлекеттің қамқорлығында болмақ. Қазір әріптесім Қамбар Бекен бізбен тікелей байланысқа шығып, Арыстағы жағдай туралы айтып беруге дайын. Қамбар, кеш жарық, сөз өзіңізде. Қайырлы кеш зейін. Көп балалы аналар осы сәтте қолтығынан демеп сүйіп болған отандастарына шексіз ризашылықтарын білдіріп жатыр. Үйелмелі сүйелмелі балалармен нөмірі бірінші мектепте орналасқан Әйгерім Сембекке барлығы құрметпен қарайды. Өйткені 26 жастағы Әйгерім Сембек аяғы ауыр болса да 5 баласын снарядтардан қорғап қала алды. Кішкентай егіз қыздарын қолына көтеріп, қалғанын жаяу ерте жүріп, Арыстан 15 шақырым жерге ұзай алған. Арасында енді жолда ілесе алмайды, қалып кетіп жатқан кездерде болды. Қайттан артқа барам, қайттан қасыма теңестірем. Сөйтіп жүріп әйтеуір 5 сағатты сол жерде өткіздік. 4,5 сағат. Сол 4,5 сағат уақытта сол ауылға жеттік ар жақта қырсаймен. Арада қиын болды, күннің астында күн өт кеткен, жылап, көмбейді, жұрамай келатыр. Қызарып кеткен ғой денелерім бәрі, ұрш терлерді түсетір. Бір жұтым суға да зар болды сол өзі. Жан сауғалап осы қырға шығып, егіздерімен, кішкентайларыменен өзі әйтеуір басын алып, бала шағасын аман қалғанына мен оны ержүрек ана деп атақ берем. Мынау сіздерге де еліме, қалқыма, осында жағдайда қалғанда барлығына сабыр сақта деймін. Тек Алланың разылығы үшін бәр тыныш сақтаңыздар. Мынау көмек беріп атқан қазақ еліме, сырттағы елдерге рахметімді айтамын.
Бүгін Арыста жүрген елордалық жедел жәрдем бригадасы электротравма диагнозымен ес-түссіз күйдегі адамды құтқарып қалды. Хабарлама түскен бойда Арыс тұрғынының жанынан табылған дәрігерлер жүрек қағысымен тыныс алуды реттеу шараларын шұғыл жүргізіп, 30 жастағы жігітті өлім аузынан алып қалды. Қазір науқас санитарлық транспортпен Шымкенттегі кардиологиялық орталыққа жеткізілді. Арыста жұмыс істейтін құрылыс компанияларының саны 118-ге дейін көбейді. Барлық үйлердегі құрылыс жұмыстарының сапасын Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі өз бақылауына алатын болды. 1,5 мыңнан астам құрылысшылар осы жерде жұмыс істеп жатыр. Қазір әр жаңағы сектор дейміз, олар әр участокқа бөлініп, әр участокқа құрылыс компания белгіленіп жатыр. Сол себепті ертең ол жұмыс бітеді. Сол ертең жоғары күні осы үй жөндеу жұмыстары толықтай бүкіл қаланы алып кететіндей жағдайға жетеміз. Енді ертең Арыстағы әлеуметтік нысандарды жөндеу жұмыстары басталады. Әзірге айтарым осы, сөз кезегі өзіңізде, Зейін. Рахмет, бізбен Арыс қаласынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Қамбар Бекен. Қостанайдағы қазақ тілінде білім беретін бастауыш мектеп жабылмайды деп мәлімдеді бүгін қала әкімі. Бұған дейін әлеуметтік желілерде шаһардағы жалғыз мемлекеттік тілдегі мектеп жабылады деген ақпарат тарап, жұртшылықтың наразылығын тудырған еді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Twitter парақшасында да осы мәселеге қатысты алаңдаушылық білдіріп, жергілікті тұрғындардың пікіріне қарағанда Қостанайдағы қазақ тілінде білім беретін мектепке қатысты күрделі жағдай қалыптасып отыр. Білім министрі және облыс әкімі барлық мәселені жаңа оқу жылына дейін шешуі тиіс деп жазды. Қостанай қаласының әкімі Қайрат Ахметов мәселе орталықтағы қазақ мектебін бос тұрған ғимаратқа көшіруден басталғанын айтты. Қазір Қостанайда 6 қазақ мектебі бар. Оларда 4000-дай оқушы білім алады. Ал 960 орындық жаңа білім ошағы 3 ауысымдық мектептердің мәселесімен орын тапшылығын шешуге сеп болмақ. Шындыққа келгенде жалғыз бастауыш мектеп ортада бар екені анық. Ата-аналарда мысалға айтып отырғаны, міне осы жердегі біздегі ана орыс оқитын мектептерді жаңағы ашатын мектебіне көшіріп апардағы мемлекетке ортадан қазақ мектебін ашып бер деп олардың сұрағы сол. Жаңадан ашылатын мектеп ол жаңағы Жеңіс пен Брайым көшесіне мысалға қиылысында орналасқан мекеме. Кім сап Қостанайды жақсы білет, ол мысалға әгі басқа шет емес осы қаланың ортасы. Бүгінде Шығыс Қазақстан облысындағы ауыл тұрғындарын ауызсумен қамту әлі де өзекті. 50-ден 200-ге дейін адам тұратын шағын қыстақтарға тіршілік көзі тасып жеткізіледі. Ал жалпы аймақтағы халықтың 88% орталықтандырылған құбырдан су алады. Бұл көрсеткішті негізінен қала құрап отыр. Өңірде мемлекеттік Ақбұлақ бағдарламасының қалай орындалып жатқанын әріптесім Олжас Керейхан зерттеп көрді. Мен жарайды енді жаспын, бір шелек суды өтіп көтеріп кетем. Мына кәрі кісілерге қиын, 70-ден асқан кісілерге. Ахмер кентінің ауыз су жол жарыққа жармай отырғанына 10 жылдан асты. Бұл жердегі тұрғындардың көбі жер телімін алып баспана салған. Алайда қазір ең негізгі проблема су. Осы маңда отбасылардың бәрі жергілікті имамның ауласындағы жалғыз құдыққа қарап отыр. Ол жерден енді қашан қала береміз? Біз жалғыз бір-екі көршісі тағы біріне. Мұқым осы маңайдағы ауылдың бәрі осы жерден су аламыз. Енді ол ішуге жарамайды. Біреу айтады жарайды деп, біреу айтады оны білмейміз. Бірақ ішіп отырмыз, біз ризамыз ол балаға. Қазіргі заманда бәрі жаңарып жатқанда әлі қолмен кір жуып жүрміз. Бізде машина қойып бәрін жасағымыз келеді, бізде бірақ ешқандай ондай условия жоқ. 2014 жылы біз өзіміз скважина қазып алдық. Скважина қазып алғанда оның суы дұрыс болмай кетті, тұршық кетті. Оны іше алмадық. Содан әлің көше міне балшық болса да, қар жауып тұрса да сумен алысып тасып жүрміз, енді қашан жақсылық болады деп тосып отырмыз. Жаңадан бой көтерген елді мекенге су құбырын тарту былтыр басталған. Астан-кестен қазылған жол бойында құдықтардың көбі ашық, ішіне су толып тұр. Әр шұңқырға осындай жаңағы құдықтар орнатылды. Құдықтың тереңдігі 4 метр. Былтырдан бері ол жаңа күз болды, қыс болды, барлығы қазылған, балшық. Осындай жағдайда міне жолдың шеті дұрыс емес. Ал аймақтағы ауыз су мәселесін шешу үшін құны 17 миллиард теңге болатын 68 жоба жасалған. Қазір қала халқының 97.8, ал ауыл тұрғындарының 73% орталық құбырдан су алып отыр. Тұрғындар саны ең аз 45 ауылда блоктық модульдік станцияларды орнату жоспарлануда. Қазіргі таңда 50-ден жоғары
адамдар бар ауылдарды сумен қамтамасыз ету. Одан соң барып келесі мәселеге ауысатын болады. Бүгінгі жоспар барлық ауылды елді мекендерді 91%-мен 21 жылға дейін ауыз сумен қамтамасыз ету болып табылады. Өскемен қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі мамандарының айтуынша, жаңа Ахмер кентіне су құбырын тарту биыл аяқталады. Осыдан соң әрбір отбасы үйге суды өзі кіргізуге міндетті. Ал ашық жатқан құдықтар да сол кезде жабылады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, қорытынды жаңалықтар. Еліміздің үш қаласында жастарға жалдамалы пәтер беруге құжат қабылдау 42 айында басталады. Бағдарлама жастар көп шоғырланған үш шахар, яғни Елорда және Алматы мен Шымкент қалаларында жүзеге аспақ. Бұл 29 жасқа дейінгі азаматтарға берілетін мүмкіндік. Егер оның отбасы болса, қарауында мүгедек ата-ана мен мүгедек баласы болса, қосымша бонустар қарастырылған. Жалдамалы пәтер 3-тен 5 жылға дейінгі мерзімге беріледі және ай сайынғы төлемі 12 мың теңгеден аспайды. Пәтерді сатып алу құқы берілмейді. Баспана алу ережесі ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің сайтында 1 тамызда жарияланады. Самое важное условие, когда вы получаете эту квартиру, у вас должно... Жалдамалы пәтерді берудегі ең басты талап тұрғын үй құрылышындағы банкінде есеп шотыңыз немесе басқа да мемлекеті бағдарламаға қатысуыңыз шарт. Яғни біз баспана сатып алғыңыз келетінін, қаржы жинап жатқаныңызды көруіміз керек. Бағдарлама өмірді енді бастаған жас отбасылар мен жастарды қолдауға арналған. 3-5 жылдың ішінде ипотека алу үшін ең төменгі жарнаны жинауға болады. Одан кейін ол отбасылық немесе еңбек жолын жаңа бастаған көмекке мұқтаж келесі жастарға пәтерді босатып беруі тиіс. Сбербанк Астана халықаралық қаржы орталығында өзінің жаңа кеңсесін ашты. Ол жаңа ғана емес, толықтай цифрлық болуымен ерекшеленеді. Қаржылық ұйым қызметін цифрландыруды басым бағыттардың бірі санайды. Осылайша заман талабына бейімделуде. Тұсаукесер сәтінде банк алдағы жоспарында таныстырды. Сбербанктың Қазақстан бойынша 100-ге жуық бөлімшесі бар, алайда жаңадан ашылғанының орны өзгелерінен бөлек. Ол тек атауына қатысты емес, ішкі мазмұн, қызмет түрлері мен мамандар санына да байланысты. Мәселен, мұнда бар болғаны бір адам жұмыс істейді. Бір маман, демек, келген клиенттер тек біреуден ғана қабылданады дегенді білдірмейді. Бір мезетте кеңседе 5 адамға қызмет көрсетіледі. Олар үшін видеобанкинг, өз-өзіне қызмет көрсету, қашықтықтан кеңес берусінде алаңдар бар. Цифрлық жүйе оған толықтай мүмкіндік береді. Осындай мүмкіндігі көп кеңсенің бүгін тұсауы кесілді. Ол Астана халықаралық қаржы орталығындағы отандық және шетелдік компаниялардың заманауи, сенімді және тиімді банк қызметтерін алуын қамтамасыз етеді. Онда инновациялық шешімнің барлық түрі бар. Кибер шабуылдың алдын алусында қауіпсіздік мәселесі де толығымен ескерілген. Алдағы 2 жылда 30-ға жуық кеңсе ашу жоспарымыз бар. Олардың ішінде классикалық офистермен қоса әмбебап және осыған ұқсас сандық түрлері де болады. Былайша айтқанда, қарапайым азаматтарға арналған. Қызметімізді бір рет тұтынатын клиенттер, барлық топтың сұранысын қамтимыз. Айта кетек, жаңа кеңселерді ашу жоспарын жасауда арнайы зерттеу жүргізіліпті. Ол елдің экономикалық өсімі, қаланың дамуы, ондағы халық санының артуы сынды факторлар. 30 кеңсе соның негізінде ашылады. Ердәулет Байдулаев, қорытынды жаңалықтар. 2019 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан темір жолы компаниясы электрондық жол жүру билеттерін сатудың жетілдірілген жүйесін енгізді. Мамандар бұл жаңа жүйенің басты 2 артықшылығын атайды. Біріншісі, адами фактордың азаюы, яғни алыпсатарлардың жолы жабылады. Екіншіден, қағазбастылықтан құтқарады. Жол мұраты жету дегенмен жаз басталысымен теміржол билеттерінің жетіспеуі жыл сайын қайталанатын сценарий. 1 шілде күні іске қосылған жаңа жүйе теміржолдағы алыпсатарлардың жолын кеспек, себебі билет сату жүйесі жетілдіріле түсті. Жаз болмасын, қыс болмасын, жалпы осы билет неге жоқ? Билет осы тек алыпсатарлардың қолында жүрген билеттер. Оны оларға алып беретін жаңағы жеке кассалардың өкілдері. Ол мына ескі жүйеге байланысты осындай жағдай туындаған еді. Ал енді қазір жаңа жүйе енгізгеннен кейін бос билеттер бір мезетте шықпайды сатылымға. Оның алгоритмін жаңағы автоматика өзі реттейді. Автоматты жүйе ақылды. Мысалы, егер кассир 30 секундтың ішінде 5 бір тепті, яғни бір бағытта бір пойызға 5 рет тапсырыс берсе, онда касса автоматты түрде 5 минутқа жабылады. Жалпы қазір ел бойынша жол жүру билеттерін сататын жолаушылар тасымалы компаниясының 233 кассасы, 4500-ден аса жеке кассалар бар. Жаңа жүйенің ең басты жаңалығы ол күту парақшасы. Одним из самых главных нововведений. Ең басты жаңашылдық күту парақшасы енгізілді. Егер қандай да бір бағыт бойынша
бойынша билет болмаса, өзіңізді күту парақшасына тіркеп қоясыз. Кезек бойынша пайда болған билет туралы поштаңызға хабарлама келеді. 2 сағат ішінде билетті кез келген кассадан сатып алсаңыз болады. Жаңа жүйе отандық мамандардың жобасы, жол жүру құжаттарын кассалардан, терминалдардан және интернет арқылы сатып алуға мүмкіндік мол. Гүлжан Марқабаева, Нұрғали Мамбарбаев, қорытынды жаңалықтар. Алматыда ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің офицері Сергей Смитских бірінші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Ауруханада жатқан полковникті президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан ұлттық қауіпсіздік қызметінің төрағасы Кәрім Мәсімов арнайы келіп құттықтады. Естеріңізге сала кетейік, Сергей Смитских 19 маусымда әскери оқу жаттығу кезінде болған оқыс оқиғаға тап болған жас сарбаз Данияр Өнербаевтың өмірін ажалдан арашалап қалған еді. Ер азаматтың ерлігі жайлы тілші баяндайды. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің орталық ауруханасында полковник Сергей Смитских пен жас сарбаз Данияр Өнербаевтың емделіп жатқаны 2-7 болды. Қазір денсаулықтары жақсы, алайда оқу жаттығу кезінде болған оқыс оқиғадан екеуде түрлі дене жарақаттарын алды. Шекарашы офицер әскери қызметі барысында 2000-ден астам сарбазға ұрыста қолданылатын гранатаны оқпанадан лақтыруды үйреткен. Тәжірибесі мол офицер бұл оқиғаға ойламаған сәтте болғанын айтады. Қауіп қатер төнген сәтте шұғыл шешім қабылдадым, бірақ құдай сақтап жанымыз аман қалды. Осындай жоғары дәрежелі марапат алып жатқаныма қуаныштымын. Әрекетімді ерлік пен қаһармандық деп таныған басшылық пен ел президентіне алғысым шексіз. Ал шекара қызметінің 20-27 әскери бөлімінің сарбазы Данияр Өнербаев әскер қатарына биыл наурыз айында алынды. Оқу жаттығу барысында оқыс жағдайдың болатындығын әрине ешкім болжаған жоқ. Қолынан жарылғыш затты абайсыз түсіріп алып абдырап қалған. Сол мезетте жанымда тұрған офицердің шапшаңдығы болмағанда ажал құшар еді дейді ол. Әрине оқысы алғысым шексіз. Әйтеуір бір неден тірі қалдық деп шүкір. Бастысында әйтеуір ата-анамды ойындап жылап не болып осы жаққа келгісі келіп келмей ақ қой деп әйтеуір осы жақта ағам бар, ағам келді жағдайын сұрап. Қазір жағдайым жақсы, енді өзім жүре аламын. Шекарашы офицерді марапаттауға арнайы келген ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Сергей Смитскихтің ерлігі ерен екенін айтып, кеудесіне айбын орденін тақты. Жас сарбаз Данияр Қайсарұлының жағдайын сұрап, тез арада сауығып кетуін тіледі. Алмас Садуақас, Қанат Қаматаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Ел тарихына қатысты екі құнды кітап көпшілікке жол тартты. Алғашқысы әлемдік ориенталистикадағы Қазақстан деп аталады. Монография алғаш рет қазақ тілінде басылды. Жинақ авторы белгілі ғалым Мұрат Лаумулин. Кітапта шетел ғалымдарының қазақтар туралы жазған зерттеу еңбектеріне сараптама жасалады. Қазақтардың тарихы мен мәдениетіне қатысты батыстың көзқарасын осы еңбектен көруге болады. Бір кітапты оқу арқылы шетелдегі мың оқулықтың зерттеулерімен таныса аласыз дейді кітаптың тұсаукесеріне жиналған оқымысты сарапшылар. Тұсауы кесілген тағы бір кітап 18-19 ғасырдағы ұлы дала билеушілерінің дипломатиялық қызметіне арналған. Бұл тарих ғылымдарының докторы Клара Хафизованың 50 жылдық еңбегінің жемісі. Жинақта көшпенділердің саяси нарықтық өмірі мен өркениеті сөз болады. Ғалым Қытай және орыс деректеріне үңіле отырып, қазақ даласындағы сұлтандардың кең байтақ жерді сақтап қалудағы дипломатиялық іс-әрекеттері мен еңбектерін саралайды. Көшпелі халықтың дипломатиясы өте мықты болған, өте күшті болған. Осында екі елдің арасында тағы мұсылман әлемі бар, Қоқан хандығы бар. Сол үш өркениеттің ортасында тұрып, Сақина дейді ғой, енді Сақинада сондай қысатын Сақинада тұрып, өзіміздің дәстүрімізді, елімізді, жерімізді сақтадық. Мен сол біздің ата-бабаларымыздың үлесі туралы айтқым келдім. Өзіміздің ғалымдарының еңбегін ғана білеміз ғой. Шетелдегілер біздер не жазып жатқанын көбісін білмейміз. Тіпті орта ғасырдан бастап кешегі күнге дейін шетелде Қазақстан туралы, қазақтар туралы не жазып жатыр? Соның бәрі де осы кітапта көрсетілген. Бұл өте ғалымдар үшін де және студент, оқырман жалпы Қазақстан тарихының, қазақ тарихының ізденушілерге өте құнды еңбек. 15-ші халықаралық Еуразия кинофестивалі аясында Елордада Сидней Олимпиадасының чемпионы жарық жұлдыз Бекзат Саттарханов туралы көркем фильмнің тұсаукесері өтті. Биографиялық туынды хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілген. Сюжет желісі Бекзат Батырдың балалық шағы бозбала кезімен Олимпті бағындырған соңғы жұлдызды сәтін суреттейді. Көптен күткен туындының жабық көрсетіліміне Түркістаннан чемпионның ата-анасы арнайы келді.
Қазақ Қонақбаевтан кейінгі батырдың Олимп шыңына шығуын 20 жыл күтті. Қазаққа қуаныш сыйлаған шоқ жұлдыздың ғұмыры 20 деген санға келіп сарқылады. Санда кие барма белгісіз, бірақ ұлын ұлықтайтын фильм көпшілікке тағы сол 20 жылдан кейін ұсынылып отыр. Көңіл күй деген өте керемет. Себебі бұл біздің 19 жыл бойы күткен арманымыз. Батырдың атанасы тарихи оқиғаның куәсі болу үшін арнайы Түркістаннан келді. Қазақтың бекзатының балалық шағымен спорттағы өрлеуі осы өңірмен байланысты. Елордада өткен жабық көрсетілімге қатысқан ақпара және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев туынды көрерменнің ықыласына бөленетініне сенім білдірді. Үлкен оқиға, жақсы оқиға болады деп мен сенімдімін. Келе жатқан ұрпаққа өсіп келе жатқан жақсы. Тек боксшылар ғана емес, жалпы спортсмендерге бұл деген үлкен бір жақсы оң серпін береді, мен сенемін. Көркем фильм Хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілген. Сюжет желісінде Бекзат Сатархановтың балалық шағы, бозбала кезі және Олимп шыңын бағындырған өмірінің соңғы сәттері суреттеледі. Хабар агенттігі осыдан бір жыл бұрын Бекзат атты көп сериялы фильмді қолға алған болатын. Бұл фильм 20 жыл ғана өмір сүрсе де, 20 жылдың ішінде үлкен жетістікке жете білген қарапайым ауылдан шыққан қазақ жігітінің өмірін көрсететін керемет туынды деп білеміз. Түсірілім Алматы, Түркістан, Стамбул қалаларында жүргізілді. Басты рөлді жас актер Самат Әзімқұлов сомдады. Мен сол Бекзат ағамыз қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы болса, мен сол Бекзат ағамыздың рөлін ойнаған тұңғыш актер болып қалсам да, маған сол үлкен жетістік деп ойлаймын. Көркем фильм Бекзаттың ізін қуған жастарға жігер беруі тиіс дейді идея авторлары. Туындының толық метрі қалың көрерменге қазан айында жол тартады. Азамат Алдоңғаров, Абдулла Исаев, қорытынды жаңалықтар. Астана балет театры қала күнінде ерекше дайындық үстінде. Театр ұжымы елордалықтар мен шаһар қонақтарына махаббат туралы аңыз премьерасын ұсынбақ. Жалпы Астана балеттің репертуары өте бай. Түрлі жанрдағы әлемдік және отандық шедеврлермен, ерекше хореографиялық қойылымдармен үнемі толығып отырады. Мерей Қалиасқар тарқатады. Елордалық көрермендер осы жаздың айтулы премьерасы Юрий Григоровичтің махаббат туралы аңыз қойылымын асыға күтіп жүр. Спектакльдің сценографиясын жаңғыртқан суретші Дмитрий Чербаджи Мәскеуден арнайы келіп әзірлеуде. Біздің мақсат Астана балет театрындағы заманауи техниканы пайдаланып, сахнаны заманға сай әрлендіріп, көрерменнің көңілінен шығу. Бұл театрда шығармашылық адам үшін барлық жағдай жасалған. Меніңше, қала күні қарсаңда өнер танушыларға бұл жақсы сыйлық болайын деп тұр. Қазақ биін жандандырып, шетелдік көрерменді тамсандырған ұжымның бағындырған белестер аз емес. Бүгінде қазақ балеті еуразиялық кеңістікте балет өнерінің көшбасшысы. Жалпы театрда сахна көлеміне сай екі дайындық залы бар. Онда 5 ай бойы әртістер мерекелік премьераға дайындалып жүр. 5 жылдан асты жұмыс істеп жатқан Астана балет театрында. Мен Мехмене Бану деген рөлді сомдаймын. Кейіпкер әйел адам өз сұлулығын өзінің сіңлісіне береді. Бұл жерде 207 арнайы тігілген костюмдер және бұл спектакльге мәскеулік суретшілер 3 ай уақытын жұмсапты. Өнер адамның рухани азығы, сондықтан елімізде өнер ордаларына ерекше мән беріледі. 2012 жылы бас шаһарда Астана балет театры ашылды. Мұндай көздің жауын алатын нысандар әлемде аз. Сол себепті де қала тұрғындарымен қатар шет мемлекеттің азаматтары арнайы Астана балет театрын өз көзімен көруге келеді. Айрықша ғимараттың атмосферасы арқылы киелі орда қаланың көркіне һәм мақтанышына айналды. Ал шығармашылық ұжымның диапазонын кеңейту бағытында шетелден білікті мамандар келіп, тәжірибелерімен бөлісіп тұрады. Жыл сайынғы премьералардың көптігі, республика шеңберінде және шетелдерге гастрольдік сапарлар Астана балет театрының беделін айғақтаса керек. Махаббат туралы аңыз ғасырлар қойнауынан жеткен ертегі. Ариф Меликовтың музыкасына қойылған үш көріністі балет Астана балет театрында алғаш сахналанбақ және оған 75 әртіс жұмылдырылған. Қала күніне орайластырылған осы спектакльді елордалықтар 3-і, 5-і және 6-шы шілдеде тамашалай алады. Мерей Қалиасқар, Әліби Ерел, қорытынды жаңалықтар. Бүгін Италияның Неаполь қаласында 2019 жылғы жазғы универсиада ойындары жалауын көтереді. 3-14 шілде аралығында өтетін спорт додасына әлемнің 150 елінен 8000 спортшы келеді деп жоспарланған.
Жарысқа қатысушылар футбол, баскетбол, волейбол, су добы, спорттық гимнастика, көркем гимнастика, жеңіл атлетика сияқты бас аяғы 18 спорт түрінен бақ сынап 222 медаль жиынтығын сарапқа салады. Жазғы универсиадаға биыл елімізден 94 спортшы қатысады. Ойындардың ашылу салтанаты Нұрсұлтан уақытымен түнгі бірде басталады. Осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.